Құрметті көрермен, эфирде 24 кесет арнасының жаңалықтары жариялаушы мен Әлия Шермағанбет. Мемлекет басшысы Қытай Халық Республикасының Қазақстандағы елшісі Чан Сяоны қабылдады. Әңгімелесу барысында президент екі елді ғасырларға ұласқан берік достық пен тату көршілік қатынастар байластыратынын атап өтті. Қазақстан мен Қытай қауіпсіздік саласында әсіресе үш зұлым күшке қарсы күрес бағытында тығыз ынтымақтастық орнаған. Бұдан бөлек елдеріміздің халықаралық байланыстары белсенді өрбіп келеді. Президенттің айтуынша, Қазақстан мен Қытай тату көршілік қарым-қатынастың нағыз үлгісін көрсетіп отыр. Өз кезегінде Қытай елшісі Чан Сяо Қасым-Жомарт Тоқаевқа алғыс айтып, Бейжіңнің жан-жақты стратегиялық серіктестікті одан әрі дамытуға бейіл екенін растады. Кездесу соңында мемлекет басшысы Чан Сяоның Қазақ-Қытай достығын табысты дамытуға, мемлекетаралық байланыстарды тереңдетуге қосқан үлесін жоғары бағалап, екінші дәрежелі достық орденімен марапаттады. Мемлекет басшысы Біріккен Араб Әмірліктерінің президентіне құттықтау жеделхатын жолдады. Қасым-Жомарт Тоқаев шейх Мұхаммед бен Заид әл-Нахаянды және оның отандастарын Біріккен Араб Әмірліктерінің ұлттық күнімен құттықтады. Президент жеделхатта Біріккен Араб Әмірліктерінің экономикасы қарқынды дамыған ел және халықаралық қауымдастықтың беделді мүшесі екенін атап өтіп, шейх Мұхаммед бен Заид әл-Нахаянның басшылығымен әмірліктердің одан әрі өркендей беруіне тілектестік білдірген. Сонымен қатар Қасым-Жомарт Тоқаев қос мемлекет арасындағы ынтымақтастық одан әрі нығая түсетініне сенімді екенін жеткізді. Үкімет пен ұлттық банк валюта нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету үшін үйлестірілген шаралар қабылдап жатыр. Үкімет үйінде өткен баспасөз мәслихатында премьер-министрдің орынбасары ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаров осылай деді. Кейінгі бірнеше аптада ұлттық валюта бағамы әлсіреді. Нұрлан Байбазаров бұл бірқатар сыртқы фактордың ықпалынан туындаған құбылыс екенін мәлімдеді. Атап айтқанда, соңғы айларда жаһандық доллар индексінің күшеюі, мұнайдың әлемдік бағасының біршама төмендеуі және ресей рублінің әлсіреуі әсерін тигізбей қоймады. Қазір үкіметтің басты міндеті халықтың әлеуметтік жағдайының нашарлауына жол бермеу, сондай-ақ кәсіпкерлерге келетін теріс әсерді азайту. Үкіметте бұл үшін жеткілікті ресурстар мен құралдар бар деп сөзін түйіндеді ұлттық экономика министрі. Өткен аптада ақш долларының бағамы 500 теңгеден асты. Осыған байланысты бизнес пен азаматтарымыздың алаңдаушылығын түсіне отырып, үкімет пен ұлттық банк валюта нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету бойынша келісілген шаралар қабылдауда. Экономика мен халық үшін ықтимал теріс салдарды тұрақтандыру әрі барынша азайту үшін барлық қажетті шаралар қабылданатын болады. Негіз үкімет келер жылдың басынан бастап мемлекеттік жәрдемақылар мен зейнетақыны индекстейтін болады. Яғни 2025 жылдың бірінші қаңтарынан бастап орталық зейнетақы 8,5 ал әлеуметтік қолдаулар мен базалық зейнетақы 6,5%-ға дейін артады. Айта кету керек, келесі жылдың республикалық бюджетінде осы әлеуметтік төлемнің 42 түріне 6 триллион теңгеден астам шығыстар көзделген. Бұл осы жылғымен салыстырғанда 671 миллиардқа көп. Балалары бар 2 миллионға жуық қазақстандық отбасы республикалық бюджеттен жәрдемақылар мен және мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан әлеуметтік төлемдермен қамтылатын болады. 2025 жылдан бастап балалары бар отбасыларға берілетін мемлекеттік жәрдемақылардың барлық мөлшері 6,5%-ға индекстелетін болады. Жалпы 2025 жылға арналған республикалық бюджетте балалары бар отбасыларға жәрдемақы төлеуге 875 миллиард теңге қарастырылған. Премьер-министр Олжас Бектенов, ФНЮ және Назарбаев қоры жоғары қамқоршылық кеңесінің отырысын өткізді. Жиында қорының нәтижелері мен одан әрі даму жоспарлары қаралды. ФНЮ президенті Вакар Ахмад университет Орталық Азия аймағындағы жетекші жоғары білім беру, зерттеу және инновация мекемелерінің біріне айналғанын айтты. 2011 жылдан бастап 360-ға жуық ғылыми жоба, 9000-нан астам жарияланым, 500-ден астам стартап ұсынылды. Ал түлектердің шамамен 95%-ы жұмысқа орналасқан. Университет жанындағы технопаркте премьер-министр Олжас Бектенов денсаулық сақтау, жасанды интеллект, тау-кен металлургия салаларындағы озық ғылыми әзірлемелермен танысты.
премьер-министрге ауданы 3000 шаршы метр технопарк аумағында 32 қазақстандық компания жұмыс істейтіні, олардың өнімдерін коммерцияландыру бағытында атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. Университет ТМД елдер арасында үздік 2 және әлемдік үздік 300 оқу орнын қатарына кіру мақсатында жоспар құрып жатыр. Инсульттан зақым алған және де балалық церебралды паралич диагнозы бар адамдарға адамдарды оңалтуға арналған экзоскелет біздің продукт. Біздің технологиямызды коммерциялауға пландап тұрмыз қазіргі таңда. Біздің елде осы техникалық мамандарға өте үлкен сұраныс қазіргі таңда бар деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда көптеген гранттар, көптеген қаржылар бөлінуде осы мамандықтарға. Біз коронарлық стендтер мен коронарлық баллондарды шығарамыз. Үш жылдың ішінде Clean Rooms деген таза бөлмелерді жасап, осы технопарктың ішінде фабрикамызды іске қостық. Қазіргі таңда біз бүкіл Қазақстан бойынша жұмыс істеп жатырмыз. Бізбен осы жылы 27 клиника жұмыс істеді. Келесі жылға 40-тан астам клиника жоспарлап отырмыз. Тақырыпты одан әрі жалғастырамыз. Бізбен тікелей қосылымда Назарбаев университеті жанындағы Нуристің инновациялар дамыту жөніндегі директоры Абзал Дәрібаев. Абзал мырза, қайырлы кеш. Даусым естіліп тұр ма сізге? Я қайырлы кеш. Осы жоғары қамқоршылық кеңесінің отырысы өтті дедік. Бұл жерде нақты қандай мәселелер талқыланды? Бұл отырыста енді университеттің келешек даму бағдарламасы талқыланды және университеттің жанында қандай инновациялық жобалар бар, қандай жобаларды енгізуге болады, сол тақырыптар талқыланды. Енді осы университет жанындағы өзіңіз айтпақшы талқыланған жобалар деп жатырмыз, осы ерекше назар аудартқан жоба қай жоба болды? Енді ерекше деп бірнеше жобаны айтуға болады шығар. Білесіз, ол бірнеше жерде айтылып жүр. Біздің академик Дос Сарбасовтың жобасы, мысалы, раққа қарсы дәрі әзірленіп жатыр. Біздің университеттің лабораториясында қазір екі клиникалық зерттеудің екінші сатысы аяқталды. Енді үшінші фазаға өттік. Сол жобаның келешегі зор деп ойлаймыз. Енді осындай келешегі зор деп өзіңіз айтпақшы жобаларға үкімет тарапынан қандай қолдаулар көрсетіледі? Үкімет тарапынан жоғары білім және ғылым министрлігі жағынан бұл жобаларға грант беріледі. Басында енді үлкен сомаға берілмейді, бірақ өзінің несін потенциалын дәлелдесе, үлкен сомаларға да грант беріледі. Оның нәтижесінде ғалымдар жаңа продукттарды неге өндіріске ұсынады. Енді түсінікті, бұл жобалардың жалпы қазақ еліне, одан бөлек қазақ экономикасына тигізер пайдасына да бір өзіңіз тоқтала кетсеңіз. Қандай нәтиже күтесіздер? Мысалы, денсаулық сақтау мақсатында жаңа дәрілерді, жаңа медициналық бұйымдарды осы Қазақстанда шығару мақсат қойып жатырмыз. Энергетика саласында болса, мысалы, энергияны үнемдеу жағынан. Я байланыс кішкене дұрыс болмай тұрған секілді, қай жақтан екені белгісіз. Жақсы, біз жаңалықтарымызды одан әрі жалғастыра берейік. Қасым Жомарт Тоқаев, Лаос Халық Демократиялық Республикасының президенті Тхын Глун Сисулитті және оның отандастарын тәуелсіздік күнімен құттықтап жедел хат жолдады. Мемлекет басшысы Лаос елдігесін нығайту және халықтың әл-ауқатын жақсарту жолында елеулі жетістіктерге қол жеткізгенін атап өтті. Сондай-ақ бірлескен күш-жігердің арқасында екі жақты қарым-қатынастар алдағы уақытта да дами беретініне сенім білдірді.
Астанада өкілетті мемлекеттік орган 4 инвесторға жер телімдерін беруден негізсіз бас тартқан. Оған ақпараттық жүйедегі техникалық проблемалар негіз болған. Сөйтіп инвесторлар ұзақ уақыт бойы инвестициялық жобаларын іске асыра алмаған. Бірақ прокурорлық қадағалау акция бойынша мәселе шешіліп, кінәлі тұлғалар тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Нәтижесінде прокурорлар қаладағы жартылай фабрикат өндіру цехі мен мұнай өнімдері қоймасын салу және өндірістік қойма кешенін пайдалану мен газоблок өндірісі бойынша жобаларды жүзеге асыруға ықпал етті. Жалпы жоба инвестициялардың көлемі 4 миллиард теңгеден асады. Олар 240-тан астам жұмыс орнын құруға мүмкіндік береді. Сауд Арабиясының сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі келер жылдың көктемінде Астанаға келеді. Корольдік өкілдері қазақстандық әріптестермен бірлескен меморандумға қол қояды деп жоспарланған. Антикор, Ислам ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің жемқорлыққа қарсы органдармен ынтымақтастықты нығайтуда. Биыл 26-27 қарашада Доха қаласында Қазақстан делегациясы Ислам ынтымақтастығы ұйымына мүше елдердің жемқорлыққа қарсы органдарының екінші министрлік кездесуіне қатысты. Шараға әлемнің 53 елінен 250-ден астам делегат келді. Қазақстанның өкілдері жемқорлыққа қарсы цифрлық шешімдерді енгізу, оның ішінде ақшаны бояу, қылмыстық активтерді іздеу және қайтару мәселелерінде тәжірибесін таныстырды. Іс-шара аясында Иордания, Сауд Арабиясы және Қатар өкілдерімен екі жақты кездесулер өтті. Иордания Хашимит королдігінің Адалдық және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі комиссиясының төрағасы Мухаммад Хиджазимен екі жақты кездесу барысында өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойылды. Бұл құжат Қазақстан мен Иорданияның сыбайлас жемқорлыққа қарсы органдары арасындағы екі жақты өзара іс-қимылдарды нығайту, озық тәжірибелермен алмасу және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылдың тиімді құралдарын әзірлеу бойынша бірлескен жұмыс үшін негіз болады. Теміртау қаласында заңсыз майнинг фермасы анықталып, қызметіне тосқауыл қойылды. Күдіктілер астыртын өндірістік база ашып, кредитті валюта өндіру үшін есептеу құрылғыларын орнатқан. Барлығы 156 дана майнинг жабдықтар тәркіленді. Бұл жайында қаржылық мониторинг агенттігі хабарлады. Айта кетсек, жыл басынан бері өңірлерде осындай 11 заңсыз майнинг фермасының әрекеті әшкереленді. Олар қылмыстық жолмен 440 миллион теңге тапқан. Қылмыстық істер бойынша 1,1 миллиард теңгенің мүлкі тәркіленді. Заңсыз әрекеттен алынған қылмыстық табыс 59 миллион теңгеден асты. Қазіргі уақытта алдын ала тергеу жүргізілуде. Тергеу аясында Қазақстан Республикасы қылмыстық процесті кодекстің 201-ші бабына сәйкес басқа ақпараттар жариялануға жатпайды. Қарағанды облысының полиция департаменті қала аудандарының бірінде заңсыз жұмыс істеген ірі есірткі зертханасын жойды. Операция барысында 1 тоннадан астам прекурсор мен 10 келідей дайын альфа ПВП есірткі заты тәркіленді. Прекурсор салынған 6 ағаш бүшке, 35 шыны науа, 4 қап ұнтақ зат пен 5 противогаз, сондай-ақ 3 келі альфа ПВП есірткісі бар вакуумды қап табылды. Тәркіленген заттар 39 жаста қарағандылық тұрғынның BMW X5 маркалы көлігіне тиелген. Күдікті көлігімен тұрғын үйге жүк тасымалдау әрекеті кезінде ұсталған. Қазір ол уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Тергеу басталды. Жүргізілген арнайы операцияның нәтижесінде 500 мың дозаға жуық синтетикалық есірткін қара нарыққа шығаруына жол берілмеді. Сонымен қатар қылмыстық әрекеттерге жаңа қатысушылардың соның ішінде азаматтық тұрғындар арасынан ықтимал курьерлер тартылуына нүкте қойылды. Қызылорда облысында киік мүйізін сатумен айналысқан екі адам ұсталды. Олар полицияның жедел іздестіру іс-шарасы кезінде Арал ауданының Сексеуіл кентінде қолға түскен. 2038 дана киік мүйізі электрондық таразы мен екі көлік құрал тәркіленді. Қазір сотқа дейінгі тергеу жұмыстары жүріп жатыр. Сирек кездесетін және құрып кету қаупі төнген жануарлардың Дереваттарды сатумен айналысатын тұлғалар құрықталды. Ұсталған тұлғалар уақытша ұстау изоляторына қамалды. Бүгінгі күні қылмыстық іс бойынша тиісті сараптамалар тағайындалып, тергеу амалдары жүргізілуде.
12 жасқа дейінгі балаларды қараусыз қалдыруға заң жүзінде тыйым салу керек. Бала құқықтар жөніндегі уәкіл Динара Зәкиева осындай ұсынысты алға тартты. Оған осы күнгі дейінгі жалғыз қалған балалардың қаза болуымен байланысты 15 өрттің тіркелгені себеп болған. Сондай-ақ өзінің инстаграм желісінде балалар омбудсмені Ақмола облысындағы екі баланың жеке үйде электр тоғының тұйықталып түтіндеу салдарынан қайтыс болғанына қатысты пікір білдірді. Олардың жақындарына көңіл айтты. Қазір бұл оқиғаның барлық мән-жайы анықталып тергеу жүріп жатыр деді. Елде жеке сот орындаушылар қызметі роботпен алмастырылды. Енді цифрлық жүйе мен жасанды интеллектінің игілігі азаматтарды артық шығыннан арылтады. Мамандар болжамынша жылына 5 миллиард теңге үнемдеуге мүмкіндік бар. Әділет министрлігі қазірдің өзінде 60 мыңнан астам атқарушылық іс қозғалып, азаматтар 300 миллион теңгеден астам қаржысын үнемдегенін айтады. Жыл басында пилоттық жүйе ретінде енгізілген робот сот орындаушы қазір еліміздің барлық аумағында жұмыс істеп тұр. Оның мәні азаматтар 20 айлық есептік көрсеткішке дейінгі айыппұлды бір ай көлемінде жеке сот орындаушының қатысуынсыз өте алады. Бұған дейін сот орындаушының қатысуы міндетті болатын. Ал ол қызмет ақылы екені мәлім. Енді айыппұл арқалаған адам қарызын артық машақатсыз цифрлық сот орындаушы арқылы автоматты түрде өте алады. Применение мягкой силы, то есть человеку предлагаем. Жазаны жұмсарту секілді ынталандыратын тетіктерінің бірін қолданып отырмыз. Яғни азаматқа қазір 30 күннің ішінде әкімшілік айыппұлды жеке сот орындаушы ақысын төлемей өтей алатынын жеткіземіз. Егер олай жасамаса, айыппұл көлемі мен жеке сот орындаушы қызметінің ақысын төлеуге міндетті болады. Жеке сот орындаушы қызметіне төленетін ақы мөлшері азаматқа салынған айыппұл көлемінің 3-25%-на дейін құрайды. Әзірлеушілер цифрлық сот орындаушы бұл жасанды интеллектінің мүмкіндіктері кеңінен пайдаланылған жүйе дейді. Ол жеке сот орындаушылардың жұмысында жеңілдетті. 2017 года мы работаем над проектом. Біз 2017 жылдан бері әділет министрлігі атқарушылық іс жүргізу органдарының автоматтандырылған ақпараттық жүйесі жобасы бойынша жұмыс істеп келеміз. Сол кезден бастап жүйенің функционалдық мүмкіндіктерін кеңейтумен айналысудамыз. 2021 жылы процестердің көп бөлігі автоматтандырылып, пайдаланушы бірнеше батырма арқылы іс-қимыл жасай алатын болды. Одан кейін бір бөлігін толық автоматтандыру туралы ой келіп, цифрлық сот орындаушысын әзірледік. Біздің негізгі пайдаланушыларымыз жеке сот орындаушы. Роботтандырылған жүйені қолданудың тағы бір артықшылығы, қарыз бар азаматтың барлық банктегі шоттары бірдей бұғатталмайды. Айыппұл сомасына қарай бір банктегі есеп шоты ғана жабылады. Борышкер жеке сот орындаушыға жүгіну кезіндегі басы артық шығыннан арылады. Айыппұл туралы ақпарат азаматтың телефон нөміріне SMS арқылы жолданады. Бүгінде 133 мыңнан астам азамат цифрлық сот орындаушыдан осындай хабарлама алған. Рухани Абдрахман, Өрден Жарқын, 24 KZ. Осы айдан бастап көлік жүргізушілері қысқы дөңгелекпен жүруге міндеттеледі. Полицейлер мұндай талап сақталмаған жағдайда әкімшілік жауапкершілік қарастырылатынын ескертіп отыр. Яғни 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады, ал олқылық қайталанған жағдайда айыппұл көлемі еселенеді. Қолданыстағы ережеге сәйкес желтоқсан қаңтар ақпан айларында қысқы шиналарсыз көлік құралдарын басқаруға шектеу қойылған. Елімізде ұялы байланыс абоненттерінің саны артып 26 миллионға жетті. Бұл былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда 3,6%-ға артық. Абоненттердің жалпы санының 18 миллионы интернетке қосылған. Мұнда бір жылдағы өсім 4,8%. Ал ұялы байланыс абоненттерінің тығыздығы 100 адамға шаққанда 129 бірлік болады. Қаладағы жыл басынан бергі қызметтердің көлемі 190 миллиард теңгеден асады. Шетел жаңалықтарына ойысамыз, Израиль әскері Йордан өзенінің батыс жағасындағы рейд кезінде 4 палестиналықты өлтірді. Әскери операциялары Дженин қаласының тұрғын үй аудандарында өткен. Бұл туралы Палестинаның денсаулық министрлігі мәлімдеді. Израиль билігі біздің көздегеніміз Хамас қозғалысының мүшелері дейді. Қазір мұндай тексерістер Хеврон, Рамалла, Наблус, Бифлеем қалаларында күнде өтіп жатыр. Мұздай қаруланған Израиль сарбаздары үйлер, ауруханалар, босқындар лагерлеріне зақым келтіріп, жергілікті тұрғындарды қамау қалған. Былтырғы қазан айынан бері Йордан өзенінің батыс жағасында шамамен 12 мың палестиналық ұсталды.
Біркен ұлттар ұйымының Палестиналық босқындар жөніндегі агенттігі Газа секторына Керем Шалом бақылау өткізу бекет арқылы гуманитарлық көмек жеткізу тоқтатты. Бұл туралы Associated Press агенттігі хабарлады. Олардың айтуынша, көмекті тоқтатуға қарулы топтың жүк көлігін тонауы себеп. Сарапшылар бұл шешім аймақтағы қолды одан әрі ушықтыруы мүмкін дейді. Өткен анклавта жаңбырлы маусым басталып, тұрғындар паналаған лашықтарды су алып кетіп жатыр. Оған қоса қысқа қарына мініп, халықтың көбінің жағдайына шарлаған. Еске салайын, бұған дейін халықаралық ұйым Газа секторының солтүстігіндегі аштық орнаған туралы мәлімдеген еді. Үндістан мен Шри-Ланкада тасқыннан опат болғандар саны 19 адамға жетті. Метеорологтардың айтуынша, кейінгі 30 жылда алғаш рет тым көп жауын түскен. Артынша өзен су деңгейінен көтеріліп, арнасынан тасты. Бұдан соң аймақты су басып қалған, салдарынан қозғалыс шектеліп, жүріс-тұрыс тоқтады. Егістік алқаптарын тасқын су шайып кеткен. Қазір құтқару қызметі зардап шеккендерді қауіпсіз жерге көшіріп жатыр. Мамандар алапат табиғат апатын Фингал циклонымен байланыстырып отыр. АКШ президенті Джо Байден ұлы Хантерге екі қылмыстық іс бойынша рақымшылық жасады. Және одан 2014 жылдан осы сәтке дейін қылмыстары үшін айыптар алынып тасталды. Тиісті мәлімдемені Ақ үйдің баспасөз қызметі таратқан. Байден бұл шешімін ұлына бағытталған айыптардың саяси астары болған және сайлау кезінде кедергі тудыру үшін әдейі жасалды деп түсіндірді. Жаңадан сайланған президент Дональд Трамп Байденнің бұл қадамын қызметін асыра пайдалану және әділет талабын бұзу деп бағалаған. 54 жастағы Хантер Байденге қатысты тергеу 6 жылға созылды. Оны 25 жыл түрмеде отыру жазасы күтіп тұрған еді. Хантерге салықтан шалтарды, заңсыз жолмен қару сатып алды және тағы басқа айыптар тағылды. Былтыр ол кінәсін жартылай мойындаған. Президент Байден бұған дейін ұлына рақымшылық жасау бойынша жарлық шығармаймын деген болатын. Адамзат тіршілігі мұнай мен газға емес, біртінде баламалы қуат көздеріне негізделетін заман келе жатыр. Табиғи ресурстардың сарқылуы былай тұрсын, әлемдегі экологиялық ахуал нашарлап барады. Қоршаған ортаның ластануы, адам денсаулығының нашарлауы соның салдары. Бұл әсіресе үнді елінде қатты байқалады. Осыған байланысты жергілікті билік жасыл экономикаға көшуді жоспарлап отыр. Бұл күн сәулесіне шағылысып, жалт-жұлт еткен күн панельдері. Үндістанның Раджастан штатында орналасқан, ондаған гектар жерді алып жатқан бұл панельдер бүгінде үнді елі үшін көп мүмкіндіктің көзі саналады. Қазіргі таңда күн энергетикасы баламалы қуат көздері секторында жетекші рөлге ие. Ел бойынша бірнеше ірі жоба жүзеге асырылып жатыр. Дегенмен жоғары жетістікке жету үшін салаға жастарды көптеп тарту қажет. Біз қазба отындарынан бас тартып, жасыл энергия көздеріне бет бұруымыз қажет. Жаңартылмалы энергия министрлігінің болжамы бойынша алдағы 10 жылдықта бұл салаға миллиондаған маман керек болады. Сондықтан университеттер тиісті курстар ашып, оны оқу бағдарламасына енгізулері тиіс. Көмірсутектік экономиканың дәуірі ақырын-ақырын аяқталатыны айқын. Осы ретте ел үкіметі күн көзімен күн көруге бет бұрыш жасап жатыр. Жергілікті кәсіпорындарға барынша қаржы құйылуда. Жуырда Модидің министрлер кабинеті 3 миллиард доллар бөлді. Түпкі мақсат 2070 жылға қарай ауаға тарайтын зиянды заттар көлемін нөлге жеткізу. Әрі жұртты электр қуатымен қамтамасыз етіп, тұрғындардың тұрмыс сапасын арттыру міндеті тұр. Себебі елдегі ауа сапасы жылдан жылға нашарлап барады. Улы түтін торлаған қала тұрғындары түрлі дертке шалдыға бастаған. Өз ауылымда өмір сүре бергенім жақсы еді. Ауасы таза, қатты ластанбаған, ауырып қаламын деп қорықпайсын. Ал Нью-Делиде мүлден басқа ауада убардай сезіледі. Биыл көп адам астмаға шалдығып жатыр. Туберкулезге тап болғандар да жетерлік. Мәселен, менің көршім демікпе дертінің кесірінен үйден шықпайды. Сыртта жүрсе бірден беті қызарып, жағдайы нашарлап кетеді. Сондықтан оған үнемі бетперде тағып жүр деп айтамын. Жалпы адам қолмен жасалған жаһандық жылынудың салдары мен зардабын жою үшін қыруар қаржы қажет. Сондықтан әлеуеті төмен елдерге қаржылай қолдау көрсету керек дейді сарапшылар. Экобелсенділердің есебінше жыл сайын мұндай мемлекеттерге 5 триллион доллар бөлінуі тиіс. Ғани Мұқашұлы, 24 кезет. Қытай халқы қартайып барады. 60 талқымдағандар мен 70-ті еңсерген егде жастағылар саны 2035 жылға қарай 400 миллионға жетеді деген болжам бар.
Олардың қатары артқан сайын қызметке сұраныс ұлғаяды. Сол себепті ел үкіметі қарт кісілерге көмекті қол жетімді ету үшін күміс экономика бағдарламасын жүзеге асырды. Оның мүмкіндіктері қандай, оны тілшіміз Әсия Нұрлыбаева айтып берсін. Бұл бірнеше ай бұрын негізі қаланған Бейжіңдегі қарттар университеті. Онда 152 кісі уақытын тиімді өткізіп, білімін шыңдайды. Би, йога, вокал, модельдік бизнес сияқты үрмелерге қатысып, қарым қабілетін арттырады. Бұл қарияларды алжасудан сақтап, қатарластарымен сейіл құруға мүмкіндік береді. Ал қызмет көрсету ақылы. Бір семестр үшін әр курс құны $140. Қартайғанда бәрі қолдырап бара жатқан сияқты көрінеді. Серуендердің өзі мұң. Әлем қызықсыз бола бастайды, бірақ мұндағы дәрістерден кейін өзімді жайлы сезіне бастадым. Денемді тік ұстап, түзу жүруді үйрендім. Маған ұнап жатыр. Барлығы керемет. 71 жастағы Чан Чилиде әр сәрсенбі оқу орнында уақыт өткізуді әдетіне айналдырған. Мұндағы ермегі барабанда ойнау. Аспаптың дыңғырлаған дыбысынан ерекше қуат аламын, дейді ол. Мен қазір өзіме сондай сенімдімін. Қартықты қызықты өткізу деген осы емес пе? Бұл жаста өзіңді қорғап, қолдап, жақсы көру маңызды. Бейжіңнің күміс экономикасы бағдарламасы қарттарға көрсетілетін қызмет түрін ынталандырып, сұранысты арттырды. Қазір бұл бастамаға 982 миллиард ақш доллары жұмсалса, 2035 жылға қарай шамамен 4,2 триллион доллар қаражат құйылады, дейді билік өкілдері. Жоба сондай қараусыз қалудан қорқатын қариялардың кәдімгі қарттар үйінен гөрі кейінгі өмірін осындай ұйымдарға келіп тиімді өткізуіне жағдай жасайды. Бұл Янгарден деп аталатын қарттарға арналған тұрғын үй кешені. Мұндағы үлкендеріміздің көбі өзінің жиған тергенін осында құйып, ұйымның дамуына үлкен үлес қосқандар. Тіпті кейбірі тұрғылықты пәтерін сатып, бір жолата осында көшіп келген. Оларға біздің қауымдастықта көрсетілетін қызметтер ұнайды. Бұл тұрғын үйді елуді еңсеріп, жүзге жеткен қарияларға дейін паналайды. Ал пәтер ақы құны айына 1520 ақш долларына тең. Қазір Қытайда 60-тан асқан 297 миллион қарт бар. Олардың көбі қалған ғұмырын дәл осындай қауымдастықтарда өткізуді жөн санайды. Әсия Нұрлыбаева, 24 кейзет. Қытайдағы 9 елдің төлқұжат иелеріне визасыз режим енгізді. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Олардың айтуынша тізімге Хорватия, Болгария, Румыния, Черногория, Солтүстік Македония, Мальта, Эстония, Латвия және Жапония енді. 30 қарашадан бастап осы елдің тұрғындары 30 тәулікке дейін Қытайға визасыз кіріп шыға алады. Сөйтіп барлығы 38 мемлекет бизнес, туризм, саяхат, транзит бағыты бойынша Қытай еліне құжатсыз өтуге құқылы. Бағдарлама келер жылдың соңына дейін қол жетімді. Біздің тұтынушыларымыз үшін Қытайға визасыз кіріп шығу енді жеңілдейтін болды. Бастама аясында Хорватиядан Қытайға барып, бизнесін кеңейтуге мүдделі адамдар қатары артады деп ойлаймын. Қытайға кіріп шығу біздің жұрт үшін қиындаған сайын, бұл өзара ынтымақтастығымызға әсер етуі мүмкін. Сол себепті біздер Жапон азаматтары бұл келісім үшін қуаныштымыз. Бүгін дүниежүзілік компьютерлік сауаттылық күні. Бұл күнді атап өтудің мақсаты цифрлық дағдылардың маңыздылығына назар аудару және барлық жастағы адамдарды үйрету. Себебі жер бетіндегі халықтың 1/3 әлі күнге интернетке қол жеткізген жоқ. Адам баласының тек 68% ғана өркениеттің игілігін көріп отыр. Бұл Біріккен Ұлттар Ұйымының дерегі. Технологияның тілін түсіну көбіне егде зейнет жасындағы адамдарға қиын. Мұны шешудің жолын тапқан елдер бар екен. Ол жөнде тілшіміз тарқатады. Ұлыбританияда цифрлы өркениет әлде қашан дамығаны анық десе де, бұл елде әлі күнге дейін 5 миллионнан астам адам интернетті пайдалану үшін қажетті қарапайым әрекеттерді орындауға қабілетсіз. Мәселен, кез келген қосымшаны ашу, аккаунтқа кіру, вайфайға қосылу немесе файл жүктеу сияқты қарапайым әрекеттер. Ал 2 миллионнан астам зейнеткер ғаламторды мүлдем пайдаланбайды. Зерттеу нәтижелері көрсеткендей, компьютерді қолданудың негіздері меңгергендердің өздері де күрделірек тапсырмалармен, оның ішінде онлайн сатып алулар жасау, есептік жазбалардың құпия сөздерін өзгерту немесе интернет деректерін қорғау кезінде жиі қиындықтарға тап болады. Бұл үдеріс Чехиядағы зейнеткерлер арасында да байқалады. 55 жастан асқан азаматтардың шамамен 1/4 интернетті мүлдем пайдаланбайды немесе өте сирек кіреді. Көбіне цифрлық технологияларды меңгерудегі негізгі кедергілер ретінде кибер қатерлерден қорқу мен дағдылардың жетіспеушілігі аталады.
Біркен ұлттар ұйымының Еуропалық экономикалық комиссия сарапшылары цифрлық технологияларды барлық әлеметтік топтарға қол жетімді ету үшін әр қайсына жеке кеңестер берілуі керек дейді. Айталық Словенияда зейнеткерлерге мобильді интернет мамандары арнайы кеңес береді. Олар төлемдер мен транзакцияларды телефон арқылы және басқа байланыс құралдарымен жүзеге асыруға бағыт-бағдар береді. Ал Сербияда Қызыл Крест гуманитарлық ұйымы зейнеткерлер үшін мемлекеттік электронды қызметтерді пайдалану бойынша қадамдық нұсқаулық әзірледі. Сондай-ақ Люксембургте Silver Surfer деген жоба бар. Бұл зейнеткерлер зейнеткерлер үшін деп аталады. Яғни зейнеткерлерді цифрлық дағдыларға үйретуге олардың құрдастары интернет қауіпсіздігі бойынша арнайы дайындықтан өткен тәжірибелі еріктілер жүргізеді. Жер бетінде әлі де ғаламтордың не екенінен бейхабар адамдар барына қарамастан Илон Масктың SpaceX компаниясы смартфондарды Starlink спутниктің интернетіне қосуға ниетті. Бұл жоспарды 2025 жылдың басына жүзеге асырады. Сол уақытқа қарай дауыс қоңыраулар мен мобильді деректерді беру қызметтері іске қосылады. Бұл үшін компания ақштың федералды байланыс комиссиясына лицензия алған. Спутниктік интернетті мобильді құрылғыларға қосу идеясы 2 жыл бұрын талқыланған болатын. Ал биыл күзде сынақ барысында Элен және Милтон урагандары кезінде Starlink америкалықтарға жүздеген мың хабар жіберуге мүмкіндік берді. Илон Маск осылайша спутниктік интернет арқылы төтенше жағдай кезінде хабар таратуды қамтамасыз етіп, дәстүрлі ұялы байланыс операторларымен бәсекеге түспек. Фариза Жанғанаева, 24 кезет. Еліміздің тау-кен өнеркәсібінің дамуы Италияның Флоренция қаласында талқыланды. Қазақстан ғылым академиясының тұңғыш президент академик Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдығына арналған форумды Қазақстанның Италиядағы елшілігі мен Тоскана геология қоры ұйымдастырды. Басқосуда қатысушыларға еліміздің бизнес-климаты мен инвестициялық әлеуеті таныстырылды. Қазақстанның Италиядағы елшісі Ерболат Сембаев ресми Рим қазақ елінің маңызды стратегиялық әріптесінің бірі екенін атап өтті. Еліміз шетелден қомақты инвестициялар тартып қана қоймай, бизнесті жүргізуге қолайлы жағдай жасап отырғанына мән берді. Италия тарапы өз кезегінде минералды ресурстарды игеруде Қазақстанмен әріптестігін кеңейтуге дайын екенін жеткізді. Әруалы позитиво. 2009 жылы Қазақстан мен Италия стратегиялық әріптестік туралы келісімге қол қойды. Қазақстан географиялық тұрғыдан осы аймақтың орталығы. Қазір орта дәлізді дамытудың экономикалық, саяси және экологиялық маңызы зор. Ол екі жақты сауда көлемін ұлғайтады. Инфрақұрылым жаңартылған соң оның көлемі 10 есе артып, 2030 жылға қарай ол арқылы тасымалданатын жүк 11 миллион тоннаға жетуі мүмкін. Бұл біздің елдермен қатар Еуроодақ үшін де өте маңызды. Біз қазан айында Миланда өткен форумнан кейін тағы біраз шараларды әзірлеп жүзеге асырдық. Биыл Қазақстан мен Италия арасындағы экономикалық ынтымақтастық кеңейе түсті. Ол тек мұнай-газ секторымен шектеліп отырған жоқ. Туризм, энергия өндіру және жаңартылатын қуат көздерін дамыту сияқты көп салада серіктестік орнатылған. Ақтөбеде Сыбаға ұлттық дәстүрлер фестивалі басталды. Өңірде тұңғыш рет ұйымдастырылған ауқымды шара қазақ халқының ғасырлар бойы қалыптасқан ұлттық құндылықтарын дәріптеуге, ұрпаққа рухани тәрбие беруге бағытталған. Қоғамда бірлік пен ынтымақтастықты нығайтуды көздейді. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Қазақ халқының салт-дәстүрі мен әдет-ғұрпын жалпы өмірлік философиясын жаһандану заманымен ұштастыруды мақсат тұтқан ауқымды фестиваль жұмысы ғылыми тәжірибелік конференциядан басталды. Тағылым күні аясында ұлттық рух тұғыры тақырыбында өткен басқосуда белгілі ғалымдар мен қоғам қайраткерлері тарих, мәдениет және ұлттық сана тақырыптарында ой қозғап ортаға салды. Ғасырлар бойы қалыптасқан салт-дәстүр мен әдет-ғұрпын әрбір өкілімізге ұлттық тәрбие беру арқылы егілуі және ол тәрбие жүйесінің күре тамырына айналдыруы да біздің қолымыздағы шаруа. Бүгінгі басқосу әлеуметтік ахуалды саралауға жастар тәрбиесінде өз септігін тигізеді деген ойдамын. Дәстүрлер фестивалінің сыбаға аталуының өзі ұлт санасына тарихпен сіңген ұғымды дәріптеуге шақырады. Өлкетанушы мамандар оның мәні бүгінде қалыптасқан табақ тарту үрдісінен әлдеқайда кеңдейді. Шыңғыс ханның заманында 100 қараны күзде сойып қамбаға тастап, жазықтыры әскер жиып сыбаға таратқан. Абылай хан Қытайдан келе жатқанда бір төре алдынан шығып, бір жағынан бір дипломатия болу керек. Сол 100 қысыдың тайын сойып қонағасы берген. Әр берілетін сыбағаны ұлттың құндылығына байланысты таным түсінігі бар. 5 күнге созылатын дәстүрлер фестивалі аясында ұлттық киімдердің сән көрсетілімі және қолөнер шеберлерінің дәуір дефилесі көрме жәрмеңкесі өтеді. Аңшылық және ұлттық спорт түрлерін дәріптейтін салғырын жарысында тамашалауға болады. Қорытынды күні Атымтай Жомарттар мұқтаж жандарға сыбаға таратады. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Ақтөбе, 24 кейзет.
Ақмыл облысындағы бұйыл пәтер кезегінде тұрған 2000-нан астам отбасына баспана берлет. Қазір соның мыңға жоғы қоныстойын тойла білгірген. Жаңа пәтерге ие болғандар қатарында көп балаланалар, зейнеткерлер мен әлеуметтік аз қамтылған жан ялар бар. Жалпы бұйыл Ақмыл облысы экономиканың сан саласы бойынша жетістікке жетті. Өңір бюджетті еселеніп 751 миллиард теңгеден асты. Ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп салаларында да өсім бар. Аймақтың толағай табыстары жайлы әріптесім Абзал Азаматұлы айтып берсін. Ақмыл облысы аграрлы аймақтың бірі. Елімізде өсірілетін бидайдың 25% өңір шаруаларының үлесінде. Биыл жергілікті диқандар үшін табысты жыл болды. Қамбаға 6,5 миллион тонна астық құйылды. Бұл рекордтық көрсеткіш. Шаруалар мұндай жетістікке тікелей мемлекеттің қолдауымен жеткендерін айтады. Мемлекет тарапынан арзандатылған жанар жағармай мен астықты кептіру үшін сұйытылған газ бөлінді. Субсидия мәселесі де уақытында шешілді. Бұл бізге күзгі орақ науқанын уақытында әрі сапалы атқаруға мүмкіндік берді. Биыл ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі екі есе өсті. Яғни жыл соңында 1 триллион теңгеге жетпек. Әсіресе ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өндеу саласында өсім бар. Мемлекет басшысы өз жолдауында агроөнеркәсіптегі өңделген өнім үлесін алдағы 3 жылда 70%-ға дейін жеткізуді тапсырды. Осыған орай өңірде кешенді жоспар құрылып, салаға ерекше басымдық берілген. Ауыл шаруашылығы тауарларын қайта өңдеу бойынша өңірде 10 динамика байқалады. Қазір аймақта бірқатар инвестициялық жобалар жүзеге асуда. Мәселен, жыл соңына дейін 3 сүт фермасын іске қосамыз. Келер жылы да 3 ферма салынып пайдалануға беріледі. Осылайша тек сүт өндірісі көлемін 1,5%-ға арттырамыз. Аймақта экономиканың барлық саласында алға ілгерілеушілік бар. Әсіресе өнеркәсіп өндірісі қарқынды дамып келеді. Мәселен, жыл басынан бері өнеркәсіп саласында 1,6 триллион теңгенің өнімі өндірілді. Ал ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі екі есе өсіп 827 миллиард теңгеге жетті. Облыс экономикасына 396 миллиард теңге инвестиция тартылды. Тұрғын үй құрылысына 225 миллиард теңге қарастырылды. Аграрлы аймақ соңғы жылдары сапалы құрылыс материалдарын шығару бойынша да көш бастады. Қазір республика бойынша кірпіштің 1/4 бөлігі Ақмол облысында өндіріледі. Мәселен, Көкшетаудағы мына кірпіш зауыты жылына 95 миллион дана кірпіш шығарады. Өндіріс ошағында кірпіштің 200-ге жуық түрі дайындалады. Зауыт өз өнімін ішкі нарықтан бөлек алыс жақын шетелдерге де экспорттайды. Сұраныс жоғары, сондықтан елордада тағы бір кірпіш зауытын ашуды көздеп отыр. Осы жаңа жылға дейін Астана қаласында қуаттылығы 60 миллиондық зауыт іске қосылады. Ол зауытта мен ойлаймын өзінің жақсы бір орнын табады деп осы Астана өңірінде, осы сол өңірде үлкен бір сұранысқа ие болады деп өзіміз ойлаймыз. Бізге енді осы мұндай жетістіктерге жетуімізге облыс өңірінен осы облыс басшылықтары жағынан үлкен жаңа қолданыс көрсетіледі. Ақмыл облысында жыл басынан бері 1000-ға жуық шағын және орта бизнес нысаны ашылған. Осылайша аймақта қазір 59 мыңнан астам бизнес субъектілері жұмыс істеп тұр. Биыл шағын және орта бизнесті қолдау мен дамытуға 10,8 миллиард теңге бөлінді. Оның 9,4 миллиард теңгесі субсидиялауға, 659 миллионы несиелерді кепілдендіруге, 189 миллионы гранттық қаржыландыру және 526 миллион теңгесі өндірістік инфрақұрылымды дамытуға бағытталып отыр. Тұрғын үй құрылысында да қарқын байқалады. Қазір аймақта көп пәтерлі 55 үй салынып жатыр. Оның 25-і жыл соңына дейін ел игілігіне беріледі. Осылайша 1300-ге жуық ақмолалық қоныс тойын тойлайды. Жалпы биыл облыс бойынша 2000-нан астам адам баспаналы болды. Бұл 5 жылдың көрсеткіші. Біз бұған тұрғын үйлерді тауар ретінде сатып алу арқылы қол жеткіздік. Биыл дайын үйлерді сатып алуға 16 миллиард теңге бөлінді. 840 пәтер алу жоспарланған. Қазір соның 736-сы сатып алынды. Қалған 104 баспана бойынша конкурстық рәсімдер өткізіліп жатыр. Әлеуметтің әлеуеті де назардан тыс қалмайды. Биыл жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында 1200 орындық 6 мектеп салынды. Білім ошақтарының басым бөлігі елорда төңірегінде орналасқан ауылдарда бой көтереді. Бұдан бөлек өңірде 38 амбулаториялық емхананың іргетасы қаланады. Медициналық нысандардың құрылысына қазынадан 10 миллиард теңге бөлінді. Әсіресе халық көп шоғырлаған шалғай елді мекендерге ерекше көңіл бөлініп отыр. Жылдың аяғына дейін бірқатар медициналық нысан қолданысқа беріледі. Абзал Саматұлы, Евгений Шинкаренко, Виктор Полянный, Ақмола облысынан 24 кезет.
Елде дирижер, аспапшылар мен арт-менеджерлерді оқытып, даярлау ісіне шетелдік мамандар атсалса. Дарынды жастарымыз Вена музыка және театр университетінде және Мәскеу мемлекеттік консерваториясында білім алып, шеберлік шың даялады. Бұл жөнде Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясының 80 жылдығына арналған халықаралық конференция айтылды. Оған елдің мәдениет және қоғам қайраткерлері Австрия, Беларусь, Қытай, Ресей мен Өзбекстанның шығармашылық жоғары оқу орындарының оқытушылары қатысты. Басқосуда кәсіби және дәстүрлі музыкалық білім беруді дамыту, сазгерлер мен музыка танушыларды даярлау мәселесі сөз болды. Сонымен қатар, мета-модерн контекстіндегі музыкалық өнер мен оқыту әдістемелері талқыланды. Біздің үлкен тілегіміз осы ұжымына толағай табыс пен жаңа жетістіктер тілейміз. Өйткені бұл аты аңызға айналған, жарқын тарихы бар, осындай бір керемет оқу орны мен үшін өте ыстық, қаншама біздің еліміз үшін кәсіби кадрлар дайындап, енді ол біздің әрине алтын ұямыз. Музыка тануда әр аспаптың шығу тарихы этнологиямен тығыз байланысты. Өзіме қазақ музыкасы әсіресе домбыраның күмбірлігін үнін айды. Бұл бай мұра заман ағыммен дәстүрін сақтап жалғасып келеді. Әлемдік этномузыкологияда қазақ музыкасының өзіндік орны бар. Атыраудағы мектептердің бірінде бастауыш сынып оқушылар мен мұғалімдер мектепке ұлттық киіммен келеді. Есенғали Байбосынов атындағы нөмірі 13-ші мектеп гимназиясының 500-ден аса оқушысы ұлттық киім киюді қазір дәстүрге айналдырған. Ата-аналардың ұсынысымен қолға алынған игі бастамаға қазір жоғары сынып оқушылары да қызығушылық танытып жүр. Қазақы ойы өрнекпен көмкерілген кеудеше кәжеке тақия. Бұл нөмір 13-ші мектеп гимназияның бастауыш сыныбында оқитын оқушылардың күн сайын ұмытпай киетін ұлттық киімі. Көрген адамның көз тоятын ұлттық нақыштағы киімдерді кию бастамасын ата-аналар көтерген. Мектеп мұғалімдері де ұсынысты қолдап, қазір өздерді ұлттық киім киюді әдетке айналдырды. Білім саласында жалпы біліммен бірге тәрбие қатар жүреді. Тәрбиемен білім егіземіз, сондықтан қазіргі кезде біздердің оқушыларымызға, жалпы оқушыларымыздың сырты киімдеріне үлкен мән беріледі. Киімдерді тігу кезінде, бұл киімдерді таңдау кезінде біздерге үлкен жаңағы көмек көрсетіп отырған ата-аналар өз отанын сүйетін жақсы әдепті тәрбиелі қазақы оқушыларымызды тәрбиелегіміз келеді. Мыңға жуық оқушысы бар білім ордасындағы балалардың жартысынан көбі қазір ұлттық киіммен сабаққа келеді. Бүгінде жоғарғы сынып оқушыларда бұл бастамаға қызығушылық танытып жүр. Бастауыш сынып оқушылары мектеп формасымен қоса күнделікті ұлттық нақышта тіктірілген әдемі қазақи ойлармен тіктірілген жакеттерін киіп жүр. Бұндағы мақсат оқушылардың бойында ұлттық құндылықтарды қалыптастыру. Қазіргі таңда 500 оқушы бастауыш сынып оқушылар және ортаңғы 100 оқушылар осы ұлттық киімді киіп жүр. Мұндай игі бастама оқушылардың әдет құрып, салт-дәстүрге деген қызығушылығын ерте оятып, олардың елін сүйетін азамат топ өсуіне жол ашады дейді мектеп басшылығы. Ұлттық киім кию дәстүрін қазір басқа білім ошақтары да қолға алып жатыр. Асланбек Шығыр, Амантай Мәтенов, Жандос Рахметуллин, 24 кезет, Атырау. Көкшетауда 21-ші ғасыр көшбасшы зияткерлік ойынның облыстық кезең өтті. Сайысқа сайдың тасында іріктелген озат 17 оқушы қатысты. Жеңімпаз атанған 5 бала республикалық сында облыс намысын қорғайды. Оқу арту министрлігі мен хабар агенттігінің бірлескен жобасы дарынды оқушыларды қолдауға бағытталған. Зияткерлік ойын үш кезеңнен тұрады. Алғашқы сырымнан сүрінбей өткен оқушылар осы. Бәрі тыңғылықты дайындықпен келген, салмақты сайыстың жауапкершілігі мен маңыздылығын жақсы біледі. Бұл сайыс мен үшін өте маңызды. Себебі мен бұндай сайыстарға негізі көптен бері қатысып келе жатырмын. Және де мен бұл сайысқа негізі жалпы қазақ тілі әдебиеті бағытынан дайындалған болатынмын. Көбінесе мен осындай сайыстар менің шығармашылық бағыт жағынан кеңінен дамытады деген ойдамын. Облыстық кезеңде оқушылар 60 сұраққа жауап береді. Бұған 75 минут уақыт қарастырылған. Қатысушылар түрлі байқаулар мен олимпиадалардың жеңімпаздары саналады. Дегенмен бұл сайыстың бәсі жоғары дейді олар. Бүгінгі сайысқа келер алдында өте көп қобалжу болды менде. Әрине мен осы жеңіспен өте қатты қуаныштымын.
және де сұрақтар қиындау болды. Ендігі басты мақсатым осы Алматыда Ақмола облысының намысын қорғау деп абыроймен қайтуға көздеп отырмыз. Зияткерлік ойында оқушылардың білімдерімен қатар шапшандығы да сыналды. Өйткені олар берілген уақытта барлық сұраққа дұрыс әрі нақты жауап беруі тиіс. Бұл жерде сұрақтардың, мысалы, жаңа қарап отырсақ, сұрақтар әр салада, мысалы, білім саласы ғана емес, одан қалмасын, мәдениет саласын, спорт саласын барлығын қамтыған. Яғни бұл жерде тек қана интеллектуалдық емес, шығармашылық жағында барлығын қарастыру көзделген болып тұр. 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар атанған 5 оқушы республикалық сайысқа жолдама алды. Қалғаны алғыс хаттар мен естелік сыйлықтарға ие болды. Абзал Азаматұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан 24 кезет. Қазақтың 3 боксшысы Азия чемпионатының ширек финалына жолдама алды. Шаршалаңға көтерілген отандастарымыз қарсыластарын сенімді тұтып, бірінен соң бірі келесі кезеңге өтіп жатыр. Ал олар кімдер? Спорт айдарынан білейік. Бокстан Таиландтың Чагмай қаласында өтіп жатқан Азия чемпионаты жалғасуда. 57 келідегі отандасымыз Оразбек Асылқұлов алғашқы жекпе-жегінде малайзиялық Мухаммад Зулхайынмен жұдырықтасып жеңіске жетті. Ол қарсыласын 2-ші раундта тізе бүктіріп нокаутпен ұтты. Оның келесі жекпе-жегі 5-ші желтоқсанға жоспарланған. Артынша Бибар 80-60 келіге дейінгі салмақта өзбекстандық Дилшот Абдумуротовпен кездесіп, қарсыласынан айласын асырды. Қорытынды есеп 4-1. Сондай-ақ 67 келіде өнер көрсететін боксшымыз Дулат Бекпауда ширек финалға жолдама алды. Ол Тайпей спортшысымен жұдырықтасып, айқын басымдықпен жеңіске жетті. Мұндағы қорытынды есеп 5-0. Қазіргі уақытта ең мықты жәнегідей Америка, Европа, жәнегі басқа континенттерді алсақ, ең мықты отырған осы біздің Азия құрлығы болып отыр. И қазір жарыста өте жоғарғы деңгейде өтеді деген ойдамын. Енді қазіргі уақытта ең бірінші орында жүрген олимпиадада да әлем чемпионатында жүрген өзбек құрама командасы ең басты қарсыластарымыз сол деп ойлаймын. Айта кетейік, Азия чемпионаты басталмай жатып 5 медаль жеңіп алған едік. Яғни жоғары салмақтардағы Бекзат Нұрдәулетов пен Айбек Оралбай жарыс жолын жартылай финалдан бастағандықтан кемі қола жүлдеге ілігіп тұр. Ал әйелдерден Гүлсая Ержан, Елдана Тәліпова және Наталья Богданова да үздік үштіктің қатарында тұр. Жалпы бокстан ерлер құрамасы сарығұрлық бәсекесінде 13 әйелдер 12 салмақ бойынша сынға түседі. Жарыс 12 желтоқсанға дейін жалғасады. Ең жас футболшылар арасындағы республикалық турнир Астанада 2016 жылы дүние келген өрендер арасында Аладоп Аламаны болды. Жергілікті спорт мектебінің жасыл алаңына еліміздің түкпір-түкпірінен 8 команда жиналды. Олар 3 күн бойы өзара мықтыны анықтады. Яғни ересектер футболындағыдай алдымен топтық кезең ұйымдастырылды. Одан плей-офф, жартылай финал және финал кездесулері өтті. Нәтижесінде елордалық нөмірі 8-ші спорт мектебінің командасы жеңімпаз атанды. Үздік үштікті қарағандылық және тағы бір жергілікті команда түйіндеді. Кейінгі уақытта осы жиынға өткізіп жатырмыз. Қазір басшымыз Еркебұлан Жомартұлы бізге рұқсат берді. Осы әр жексенбі субботаны пайдаланып, балаларға ойын тәжірибесін ойнатуға, балаларға ойын деңгейін практика болу үшін. Ойын балалар ғой негізі. Футбол жақсы көреді, арасынан таланттар шығып жатыр, көзге түсіп жатыр балалар. Соларды өзімізге белгіге алып қойып жатырмыз. Болашағын қарайсың болжамменен. Балалар жаман емес, жақсы, шүкір. Айта кету керек, бұл жас деңгейінде балалар арасында Қазақстан чемпионаты өтпейді. Сондықтан барынша шеберлік шыңдап тәжірибе толыстыру үшін осындай форматтағы жарыстарды көбірек өткізу керек дейді мамандар. Мерей Қанапия, Ислам Махамбет, 24 кезет. Биыл Оралда «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы аясында көп қабатты 35 үйдің ауласы тазартылды. Жастар ресурстық орталығының еріктілері Оразбаев көшесіндегі үйдің ауласын күл қоқыстан арылтты. Қоршаған ортаның жағдайына бей-жай қарамайтын белсенділер тазалық автобустарымен шаһарды тұрақты аралап тұрады. Тұрғындар өз өтінішін әлеуметтік желі арқылы жолдай алады. Жалпы сәуірден бері акцияға 138 мың адам атсалысып, 53 мың тонна қоқыс шығарылған. Жаңалықтар қызметінің әзірге айтары осы. Арнамыздан алыстамаңыздар.